құрметті оқушылар! Бүгінгі онлайн сабағымызға қош келдіңіздер! Сабағымыздың тақырыбы «Айтыстың ақтамгерлері». Оқу мақсаты – тыңдалған мәтіннің негізгі мазмұнын түсінеміз, детальды ақпараттарды анықтаймыз. Бағалау критерийі – мәтін мазмұны негізінде детальды ақпараттарды анықтаймыз. Балалар, берілген мәтінді мұқият тыңдап, тапсырманы орындаңыз. Туған елінің ары мен ұжданы, бостандығы мен тәуелсіздігі үшін күрескен, момын шаруаның мүддесін қорғаған, халықтардың достығы мен туысқандығын жырлаған азамат ақын. Халықты тілмен қорғадым, сөз шындыққа келгенде бас кессе де болмадым. Құтылып жарылы кеткенше, зорларды сөзбен торладым деп жырлаған ұлы Сүйінбай. Сүйінбай Аронұлының әдеби мемориалды музейі 1996 жылы 24 сәуір айында Алматы облысы әкімінің шешімімен құрылып, 1996 жылы 24 тамызда елбасымыздың тікелей араласуымен ашылды. Сүйінбай Аронұлы қазақ халқының 19 ғасырда өмір сүрген дауылпаз ақыны, айтыс өнерінің майталман жүрегі, жыр алыбы Жамбыл Жабаевтың ұлы ұстазы. Сүйінбай Аронұлы Алатаудың аса сұлу бөктеріндегі Алматы облысы Жамбыл ауданы Майтөбе жайлауында 1815 жылы дүниеге келді. Аңыз былайша сыр шертеді. Белгілі бір адамның бойындағы басқаларда жоқ ерекше қасиеттері, соның ішінде ақындық өнері туралы да халық тұқымында бар өлең ақындық қонған дейді. Бала Сүйінбай Шүйбекбайдың малын бағып, шаршап ұйықтап кетеді. Сүйінбайға Қызыр баба келіп, түсінде аян беріп, «Сүйінбай, саған өлең керек пе, болмаса көген керек пе?» дейді. Сонда өлең керек деген Сүйінбайдың, «Атыңнан айналайын Қызыр бабам, түсімде таңға жуық келді маған, білмеймін өлеңде де көген деді, сайрау құстар келіп төнді маған» деуі ақындық өнерінің бастамасы болса керек. Нағашысы Қабан Жетісудағы ақындық жыраулық өнердің ірі өкілі болған. Сүйінбай бозбала кезінде 7 тәулік бойы сол нағашы атасының көшіне қалмай ілесіп жүріп батасын алған. Академик Мұхтар Әуезов Сүйінбайдың айтыстағы өнерін өте жоғары бағалап, оны айтыс өнерінің алтын діңгегі деп атаған. Сүйінбай сан түрлі саңылақ ақындармен айтысқан, соның бәрін жеңген. Әсіресе Сүйінбай мен Қатағанның айтысы адам таңғаларлығы ерекше. 1847 жылы қырғыздың бай Шонжар манабы Орманқан шешесіне ас береді. Атақты ас қырғыз жерінде Ыстықкөл жағалауында өтті. Бұл асты басқаруды Орманқан Қарабайтыкке тапсырады. Қарабайтык патшадан шен алған адам. Тезек Төре мырза қырғыз қазаққа алыстан келген ақының сәлем берсін дейді. Сонда Сүйінбай өлеңмен амандасып халыққа сәлем береді. Сүйінбай ботам, менің саған сақтаған, Қатаған деген ақыным бар, сонымен айтысасың дейді. Осы айтыста Қатаған қырғыз елінің бай манаптарын дәріптеп отырған болса, Сүйінбай ақын қарапайым халықтың бірлігін, көптігін жырлап жеңіске жетеді. Сүйінбай, екі елдің бас қосқан үлкен айтысында Қатағанды жеңгенің үшін саған басына алты қанатты ақорда, Ыстықкөлдің көбігінен жаратылған мейіз деген асқан сұлуға қыз, мойнында қарғысы бар екі тазы, бір бүркіт және алтын бесік беремін деп жұрт көзінше бәйгені жариялайды. Қалың көш Ыстықкөлді жағалап батысқа беттеп келе жатты. Көл шетіне жеттік, көшті тоқтатыңдар, соңғы рет Ыстықкөліме бетімді жуайын деп мейіз өтініш етті. Мейіржан жасыма, айтыстың сертін сақтап біраз жерге алып келдім, бұдан былай менің қырғыздағы туған қарындасымдай бол, жолың болсын деп Сүйінбай мейіздің маңдайынан сүйіп Шолпан атаға қарай шығарып салады.
Сүйімбай Аронулы тек айтыскер ақын емес, әділ төреші, Ұзынағаш болысының биі болған. 30 жылға жуық танымсыз еңбек еткен атақты тұлға әр шешкен шешімін жеке мерумен бекітіп отырған. Бөрілі байрақ үйсін дәуірінен қалған келе-келе шапырашты тайпасында сақталып қалды. Байраққа бөрі басын қою себебі түркі тілдес халқы бөріні киелі санап соған табынған. Жоңғар соғысының ғасырдан астам созылған аласапыранында Сүйінбай, Жамбыл жырлаған өтеген, Қарасай, Саурық сұраншы батырлар, бөрі баса ұраным, бөрілі менің байрағым деп елін жерін қорғаған. Тыңдалған мәтін бойынша балалар сұрақтарға дұрыс жауап беріңіздер. Тыңдалым мәтіні не туралы айтылған? Қазақтың айтыс өнері өкілі кім? Сүйінбай ақынның мұражайы қай жерде ашылған? Ол кімнің ұстазы болған? Сүйінбай мен қатаған айтысы жайында не білдіңдер? Сүйінбай айтыс өнерінің алтын діңгегі деп кім айтты? Сүйінбай ақын қай ғасырда өмір сүрген? Екінші тапсырма. Тыңдалым мәтіні бойынша 4 дұрыс берілген ақпаратты жазып алыңдар. Сара мен Біржан көне айтыс түрі. 1996 жылы 24 сәуірде Алматыда Сүйінбай ақынның мұражайы ашылды. Айтыс өнері бүгінгі заманға жетпеді. Сүйінбай ақын нағашы атасының батасын алған. Айтыс халық ауыз әдебиетіне жатпайды. Сүйінбай тезек төре қатағанмен айтысты. Сүйінбай ақын ғана емес, әділ төреші болған. Үшінші тапсырма. Атаулар кестесі. Тақырып бойынша 2-3 негізгі сөз не сөз тіркесін жазыңыз. Сөйлем құрастырыңыз. Сонымен, балалар, бүгінгі сабақтан біз не білдік? Қай тапсырманы орындау ерекше ұнады? Қай тапсырманы орындау сізге оңай болды, немесе қиын болды? Себебі неде деп ойлайсын? Сіздің ойыңызша пайдалы ақпарат қайсысы? Сабақ аяқталды, сау болыңдар.